Шығыс Қазақстан облысы бойынша қылмыстық істер саны азайған. 2021 жылы 602 қылмыстық іс тіркелсе, биыл оның саны 482-ге азайған. Сот процесі негізінен онлайн форматта жүргізілуде. Бұл туралы қалалық, ауданаралық әкімшілік сот өкілдері қорытынды брифинг барысында айтты. Сюжет көрейік. Брифинг барысында Шығыс Қазақстан облысының нөмірі 2-ші мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының төрағасы соңғы 6 айда қанша арыз шағым келіп түскені жайлы айтты. Жалпы келіп түскен арыз шағымдардың 15%-ын жер даулары құрайды. Следует отметить, что специализированный Шығыс Қазақстан облысы номер 2-ші мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотына барлығы 312 әкімшілік арыз шағым келіп түсті. Егер санаттар бойынша айтсақ, онда талап арыздардың көпшілігі сот орындаушыларын даулау туралы келіп түсті. Сандық жағынан 140 арызды құрайды, бұл 44%-ды құрайды. Сондай-ақ жер даулары бойынша 47 іс тіркелді. Бұл келіп түскен талап арыздардың 15%-ын құрайды. Сондай-ақ мемлекеттік қызметтер мен мемлекеттік сатып алу саласындағы дау бойынша істер келіп түскенін атап өткен жөн. Сот өкілдерінің ақпаратына сәйкес 2021 жылы 52 ауыр қылмыстық іс тіркелген. Орташа деңгейдегі істер бойынша 184 арыз түскен. Мұнымен қоса 61 жеңіл қылмыстық іс қаралған. Есірткі саудасы және жол жүру ережесін бұзу деректері де бар. Ағымдағы жылы 58 қылмыстық іс қаралды, ал 2020 жылы 158 қылмыстық іс тіркелді. 2021 жылы 14 іс қаралды, ал 2020 жылы 1 қылмыстық іс қаралды. Сондай-ақ денсаулыққа зиян келтіретін есірткі құралдарын заңсыз жабдықтаумен байланысты және бәрімізге белгілі жол көлігі оқиғаларының саны артты. Өткен жылы 71 қылмыстық іс қаралды, оның ішінде 50 адам бас бостандығынан айырылды. Семей қалалық соты төрағасының айтуынша қаламызда қылмыстық істер саны 19%-ға дейін азайған. Бұған пандемия кезінде карантиндік шектеулердің қойылуы себеп. Жалпы біз 2020-2019 жылдарды сіздермен талқылаған кезде бір мына арыздардың түсу төркінінің азайғандығын байқаған болатынбыз. Былтырғы жылмен алдыңғы жылмен салыстырғанда былтырғы жылы 19%-ға істердің саны түсу саны көбейді. 11087 іс түскен болса, 2020 жылы 8980. Енді бұл түсімді дұрыс түсіну керек, бұндай көлемдегі түсімді, өйткені 20 жылы бізде республикамызда мына пандемияның өршуіне қарай белгілі бір шектеулердің болуынан адамдардың әрине сотқа жүгіну мәселесінде белгілі бір қиыншылықтар туындағаны анық. Ол қиыншылықтар әрине істердің тек қана электронды түрде қабылданып, электронды түрде онлайн түрде қаралуының себебі бар болып тұр. Қаладағы құқық бұзушылықтарды азайтып, бейбіт өмірді қамтамасыз ету үшін құқық қорғау органдары әртүрлі іс-шаралар жүргізіп жатыр. Қылмыстық істер көрсеткішінің төмендеуі соның дәлелі. Рүстем Қайратұлы, Санжар Төлеубек, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.